Жүке, Бақалек, келіңдерші. Не, келіңдер. Сендер өздерің қалай тістеп кетемін енді. Қазір няня қылып көрсетемін сендерге. Сендер білесіңдер, мамаларың деген жаңағы санаторийға кетті демалуға да. Әзір келмейді ол, жақында ғана кетті. 5-6 күн әлі болады. Енді мен де бір жаққа барып келуім керек, Атырауға барып келемін деймін, тездетіп. Бір 2-3 күн болады шығар шаруаларыммен. Бірақ сендерге оған дейін өздерің үйде қалуға сендерге няня әкеліп қойдым жалдап. Сол няняны тыңдайсыңдар. Қан жасап, иә ма? Няняны тыңдаңдар, ол няняны қазір көрсетейін. Мінекей, осындай няня алып келдім сендерге. Мына няня сендерді қарап бағады. Иә ма? Түрі злой ғой. Злой ғой түрі. Қалай злой? Енді дейтін ол осы няня дұрыс няня меніңше. А сонда олай злой деп. Мұртың Ей, істеген бе? Өзімше красавица болып өссем. Әнекей. Әйелім бала. А? Әйелім бала. Олай оскорблять етпеңдер мені. Ей, сендер аңқылдай бермеңдер екен, тыңдамасаңдар. Не істеп жүр? Әкелерім мені жалдап алып келді ғой. Өйтіп оскорблять етпеңдер. Әкелерімнің алып келгені басқа не жоқ болғасын, мен еще арзанға алды ғой. 550 теңге. Иә, 550 теңге күніне ғой, иә, күніне келістік, иә ма? Бір күнге. Мен балдарыма ұрыспа, жақсылап тұрып қара, Күшті болып қараймын ғой. Күшті қылып қара. Сені ал, балдарым, сендер тыңдаңдар, иә ма? Тыңдап, қыздарым, тыңдап осы няняның айтқанын, иә ма? Ал мен кеттім. Қазір киініп аламын, сосын кете беремін. Ал не істеп отырсыңдар мына жерде? Бәрі үйде жинамайсыңдар ма, неғып отырсыңдар? бір біріңе қарап кетті. Бар, ана үйдің іші шашылып жатыр, жинаңдар, бар. Бол, тез тез жинаңдар. Не күлесің? Тез тез жина. Мынау не зат, ойыншықтың бәрі шашылып жатқан? Жинаңдар тез тез орнына. Үйлеріңді иіс шашып жүресіңдер ма? Енді әкелерің жоқ, мамаларың жоқ, менің айтқанымды істейсіңдер. Дұрыстап жина. Так что менің айтқан тыңдаңдар. Е, қыз, күле берме. Мынау не күле береді? Тақылдатпа. Орны жоқ па, не, ананың орындары жоқ па? Сол жерде тұра ма? Иә. Сосын не істейсіңдер тағы да? Ей, не істеп отырсыңдар телефон қарап? А сендерге не, бір телефон қара деме? Тұрыңдар, сол үшін наказание сендерге. Приседание жасаңдар 10 реттен приседание. Бала, аты кім еді ананың? Бағдәулет. Бағдәулет, сен братишкаң ба? Давайте, екеуің приседание жасаңдар 10 орыннан. Дұрыстап жасаңдар. Не, жасай алмайсыңдар ма дұрыстап? 6. 7. Дұрыстап. 8. Мынау жасай алмайды вообще приседание. Қазір тағы қандай наказание істейсің бұларға? 10. Мен болдым. 10 болды ма, не? Иә. Ә, мен санамаппын. Тағы берейін ба? Жоқ. Неге? Айтқан тыңдайсыңдар ма? Ыдыстарды жуыңдар. Сен злойсың ғой. Айтпаймын сен. Сіз айтпаймысыз? Айта бер, не? Злой. Сендерге сенбейді бәрі, маған сенеді. Сенеді. Сенбейді сендерге. Ана ыдыстарыңды жуыңдар бар, шай ішкен. Не жумайсыңдар? Мен демаламын, там жерге жатамын. Шуламаңдар сосын. Шуламасын. Рахаттанып жатып ұйықтап алайыншы кішкене. Мама, меня обидно вроде жазып кетпесін. Вроде вроде жазып қоймасақ. Жазық енді не жазып дейміз. Біз енді бір жерге толып қалайық. Ой, ой, ұйықтап қалдым ғой рахаттанып. Ана қыздар қайда екен, а? Бірдеңе бүлдіріп жатыр ма екен, қарайын. Олар қайда жүріп кетті? Мына жақта аяқтар жатыр. Е, не істеп жатсыңдар? Мынау несі? Менің бетіме жазып қойыпты ғой мыналар. жақта ырқылдап жатыр еще. Мынаны қара. Шық бері қарай. Мынау не? Кім жас? Білмеймін. Мен емес. Шығыңдар, сендерге наказание. Ана бала қайда? Кім жазған? Екеуің шығыңдар, екеуіңе де наказание. Отырыңдар мына жерге, тағы не істетіп қоямын сендерге. Наказание тағы да. Отжимание жасаңдар. Жасаңдар, бол, білмеймін неше рет жасасаңдар. Менің бетімдегі осыдан кетпей қалсын маңдайымдағы. Вообще жаман наказание жасап, жасай алмай жатыр олар вообще, кім білмеймін. Жасай алмаймын мен қайда. Онда не істей аласың? Мынаны алыңдар, бұл тез. Біз емес жасап. Осыдан қазір кетпей қалсын, вообще жаман наказание беремін сендерге. Мен шөлдеп тұрмын ба? Мен көшіре алып келіңдер мына жерге. Бар. Тез. Мен демаламын, шуламаңдар, бәрін істеп қойыңдар. Күшті қылып су алып келіңдер, мұздай су. Ей, мына жерді кім алады, мынаны? Білмеймін. Бол, алыңдар. Біз емес. Бол, ал. Шашымды бірге жұлып, шашымды бірге жұлып алма, красавица болып жатқанда. Ой, няня. А? Ой, няня. Су әкеліңдер. Кілең тентек балдар, мынау бірдеме ғой мыналар еще. Это солнце. Ай, бұршақ. Давай бұршақ. Няня апарып береміз. Осылай апарып беремін. Ана вообще бұршағымызды білмей қалғанбыз. Ол жоқ, сот деп айта саламыз. Няня, няня. Мынау қандай су? Сок. Қандай? Клубничный. Түрі күшті екен, қызыл ма, немене мынау? Сок қой, сок. Клубничный ғой. Мынау не зат? Сок. Қандай? Клубничный. Жаман ащы бір нәрсе беріп қойған ғой. Мен сендерге қазір күшті наказание, одан сайын да наказание берейін. Чердакқа қамаймын мен сендерді. Кіріңдер ана чердакқа, көрсетейін мен сендерге. Жүр, кіріңдер ана, кіріңдер. Бол, есікті аш, кір. Ана табақтардың ішіне кіріңдер ары қарай. Білмеймін, сыймасыңдар, сиясыңдар ма, сыймайсыңдар ма, білмеймін. Бол, кіріп кетіңдер ары қарай, чердактың ішіне кіріп кетіңдер. Есікті жауып, сыртынан 3 сағат тұрасыңдар, 3 сағат отырасыңдар. Сыймаймын. Сиясың, та өзім сыйғызып жіберемін, ата. Ей, мама тұр. Няня. Ай, Ана табақты алып тастап кірмейсіңдер ма? Ойбай, іші жанып тұр. Сыймай. Табақты алып кірмейсіңдер ма? Так, 3 сағат өтті, аналарды шығарайын мен. Әке шешесі келіп қалып, сөз естіп қалармын. Шығыңдар. Қалай екен? Ой, жаман. А? Жаман. Жанып кетті ғой, ішінде ауыр жоқ. Боласыңдар ма? Жоқ. А, тыңдайсыңдар ма айтқанды? Әке шешеден айтып қоймаңдар, түсіндіңдер ма? А то вообще жаман болады. Айтасыңдар ма, айтпайсыңдар ма? Айтпаймыз. Точно ма? Точно емес. Келіңдер, кел, келіңдер. Айтпайсың, айтып қара, осыдан ішін шығарамын айтсаң. Тағы да не істейсіңдер? Тамақ жегім келіп жатыр мен. Барыңдар, тамақ алып келіңдер. Жатамын мына жерге, отырамын. Мен сондай нянямын, білесіңдер ма? Тупой, істеме саған қазір. Шынымен тупой ғой няня деген. Е, кім мынау жатқан? Сол үшін ғой сен тупой деп айтқан үшін. Шық бері қарай, шығыңдар. Тупой деп айтқан үшін қазір сендер бұрышқа тұрғызып қоямын 3 сағат. Шық, бұрышқа тұрыңдар. Тұр мына жерге, тұр сол бұрышқа. Сен ана бұрышқа тұр. Екеуің екі бұрышқа тұрыңдар. Ары қарай 3 сағат тұрасыңдар. Бір аяқтарын көтергізіп қоямын қазір, айтамын, ең жүріп алсаңдар. Келіңіз, келіңіз. Дұрыс шығармаңдар. Ха, көрдің бе, тупой көрсетейін мен сендерге. А? Тағы ма? Злой няня. Бірдеңе жеп жатыр мыналар. Неше.